Кытайдан келген оралман казактардын назарына. Сиздер WhatsApp желисинде тарап жүргөн Кытай чек арасы катаң текшерүүгө көчүптү деген жел сөзгө бир жакты сенип кетпеңиздер. Мен бул таралымды тараткан адамның өз аузынан тыңдадым. Оның айтуына қарағанда, Қытай шекарасы қызметі Атажұрт еріктілері және оның басшысы Серікжан Біләсұлының сүретін. Атажұртты қолдап жүрген мен Құнанбай Байженұлы тағы басқа бірнеше Атажұрт еріктілерінің адамдарының сүретін көрсетті. Мұн адамдарды танисыңдар ма? Деп сұрады. Және Қытайдағы түрмеленген кейбір адамдардың туыстарының сүретін компьютерден шығарып алды. Шекарадан өткөндөргө көрсөтүп, мына адамдарды танысыңдар ма деп көрсөтүп жүр экен. Дегенде айта келип, бул адам сендер арыз бергенде Серікжан Біләсұлы менен сүрөткө түшпөй арыз бериңдер. Ана жакта туустарыңа да тәсири тийип кетеді. Кететін көрінеді. Деп аты жөні белгісіз аталмыз қабар таратушының сөз сыңайы адамдарды үрейлендіру арыз беруден бас тарт дегенге сайып отыр. Мен жалпақ әлемге тыңдар құлаққа мынаны айтам. Өйтіп WhatsApp-тан біз WhatsApp-та аты жөнін жасырған, Facebook-та аты жөнін жасырған құлақтандыру менен кейбір лекцияларға сене бермеңдер. Өзі айтқан ақпаратқа сенбеген адам аты жөнін жасырады. Айтып отырған сөзінің жалған екені анықталған күні ол адам бұл мен емес деп жалтарып жүре береді. Ал осы адамның сөзі шын дейік. Зұлым Қытай қанша жалтарға менен өзінің қылмысын жасыра алмайды. Халықты үрейлендіру, үркіту арқылы Атажұртқа арыз бермесін. Қытайдан өткен оқымаған мал бағып, егін егіп жатқан диқан малшыларды осы арқылы үрейлендіріп, Қытайда зұлымдық көріп жатқан туыстарын жоқтамасын деген бір айлас. Кезінде осы зұлым Қытай Гөмендан билеп тұрған 1935-1937 жылдары Гансу өлкөсінің Жушан аймағына қарайтын Суби және Ақсай деген екі аудан болған. Суби ауданына бұрынырақ
Konistan'a Mongoldar oturadı. 1936-1937 yılları Aksay Audanına Kazaklar Konistan'a bastaydı. Kazak Mongol ekeu de Kigiz Torluktu köşpeli kalık bolgandıktan kibir dala saltları uksap kaladı. Kazakta da Mongolda da burun göçüp gelgen, keyin göçüp gelgen niye yerülük beru saltı var. Subide Konistan'a Mongoldar Kazaklarga yerülük berip, korasından maldarın bölüp berip, Mongoldar menen Kazaklar tonun iski bağınday tatu tatlı ömür sürüdü. Mine Mongoldar men Kazaklardan bul tatuluğuna işi uygun Kıtay hükümeti Mongoldar oturgan audanga Kıtaylardı Kazakça kiyindirip kollarına karu berip mal bakıp oturgan jürgen Mongoldardı bir neşeun dereu attırıp tastaydı. Tapatal tüstü attırıp tastaydı. Kıtay osunun izin suutpay biraz Kıtay'da Mongol tırcağı kiyindirip Kazak malçılarının birazın kündüz tapatal tüstü attırıp getirdi. Söytüp ayranca uyuyan iki audandağı Mongoldar menen Kazaklar kızıl kırgın soğusup biraz adam çığın bolup yekel bir-biri menen jau bolup getirdi. Bırak talay jıl ötkenen keyin bul zulümdü Kıtay kolu men jasalganın eren tüşüngen yel kayta tatuulasadı. Kıtay'dan osu zulümdüğün biletin Tirikua Jambıl degen ağamız kazır Kazakistan'da otur. Kıtay kaşanda zulümdü oylap jasırın kastık istew istewdün kas şeberi. Eğer joğarda Kıtay şekerasından kelgen akbarat çın bolgan kündü odan korkudun buğudun kajeti jok. Kıtay hazır elemdik kaumdastık aldında Şinjan'dağı az ulttarga jasap oturgan paşistik hareketi aldınan çıgıp kündü bir terlep jatır. Kazır Kıtay'a tuğusun joktap burunguday şuburup barıp jatkan Kazaklar da belgili. Kıtay'a kuvalagan çoşka da bargan jok. Al Kıtay'da kalgan 3 milyon kandastarımızda Kıtay boşatpay amalı kalmaydı. Kazır şegara bitken tekşerilip jatır degen mına akbarat əsili jalgan bolsa gerek. Çın bolsa da odan öreylenudun, korkudun eşbir kajeti jok. Zulüm Kıtay'dan kezekte kıytırkı kuluğu jasaldı dep biz Kazaklar Zulüm Kıtay kolunda korluk zəbir görgün 3 milyon bağırımızda kutkarıp aludu toktatmayımız. Tuğuz tuğganı Kıtay kolundan zəbir görüp jatkan her Kazakka aytarım Kıtay'dan korkmandar.
Кытай азыр арыздан коркады. Сондуктан Кытайдын зулумдугу тууралуу, ондогу туруштарын тууралуу арыздандыр. Кытайдын кылмышын эшкерлеңдер. Оларга каршы күрөштү бир сетке де токтотпаңдар. Сондо гана Кытай өзүндөгү корлук көрсөтүп отурган 3 миллион баурумузду босатпай амалы жок. Курмет менен жазуучу Кунанбай Байженулу. Менин WhatsApp телефоным 8 747 287 4006.